кентау түркістан арасындағы жолда ауди жеңіл автокөлігімен жолаушылар таситын газель соқтығысып бір адам опат болды Көгерлердің айтуынша жеңіл көлік қарсы бағытқа шығып кетіп шағын автобусқа бетпе бет, -бет соғылған газель демде отқа оранып ішіндегі жеті жолаушы әртүрлі дене жарақатымен жергілікті ауруханаға жеткізілді ал жеңіл көліктің жүргізушісі сол орында жан тапсырған қазір осы оқиғаға байланысты сараптама тағайындалып сотқа дейінгі тергеп тексеру амалдары басталды